Ассалаумағалейкум, ағайындар. Мына Қазақстанда кім көрінген балақтағы иттер мен биттер қазақтың басына шығып, тұшуға сәл-ақ қалды. Эй, блядь, каждый қазаққа айтам, каждый қазаққа. Өзбек көтерілетін болса бар ғой, өзбек көтерілетін болса бар ғой, бір күнде малыңды шығарып кетеді. Эй, блядь, сендер кіміңе сеніп атсыңдар, эй? Ана президенттеріңді тұрса анау ма, а? Көттерің жеп атқан президентке сеніп атсыңдар ма? Бір-ақ күн сендерге нахуй. Қой мындай демейін дейді. Бұлар малу мал нахуй, маллар нахуй. Бұлар мал да мал нахуй, до той степени маллар нахуй. Мына иттің аты жөнін, адресін, телефон нөмірін тауып беріңдерші, өтініш, ағайындар. Бұлай қалдыра беруге болмайды. Қай жер? Шымкент, Қостанай ма? Қай жер? Астана ма? Қазақстанның любой точкасына мен баруға дайынмын. Мына итпен сөйлесуге ше. Просто адресін тауып беріңдерші, телефон нөмірі, адрес болды. Есірмесін бұлар. Заң болса заңмен сындырамыз. Басқаша сындыру керек болса басқаша сындырамыз. Қазақстанда қазақты ешкім басынбасын. Қазаққа ешкім сөз тигізбесін.